Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай чесночный хлеб жасайтын боламыз. Сарымсақ пен наннан қосылған өте дәмді әрі жылдам тіске басар. Өте жеңіл болғанына қарамастан, және де жасалуы да, дәмі де ерекше әрі қарапайым деуге болады. Видеоның соңына дейін қарап, маған тіркелуді ұмытпаңыздар. Ең алдымен батон нанды осылай бөліп аламыз. Кез келген нан бола береді. Одан соң 2-3 түйір сарымсақты ашып, осылай үстінен басып, майдалап аламыз. Үкіштен де өткізсеңіздер болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. Үй температурасындағы сары майдың үстіне майдалап туралған укропты саламыз. Сарымсағымызды үшеуін салып, міндетті түрде жақсы араластырып шығамыз. Майыңыз үй температурасын болғанын қадағалаңыз, сонда осылай жұмсақ езілетін болады. Ал осы үшеуін кез келген көз мөлшерінде сала берсеңіз болады. Нанның үстіне осылай жұқа етіп шағып шығамыз. Нандарымызды противенге, яғни темір қалыпқа қойып, үстіне үкіштен өткізілген ірімшікпен сеуіп шығамыз. Пешімізді алдын ала максималды температураға қойып, 5-10 минут пісіріп аламыз. Ірімшігіңіз езіліп тұрғанын қаласаңыз, тез алып шықсаңыз да болады. Менің жағдайымда осылай кішкене ірімшіктің күйгенін қаладым. Сонда осындай қытырлақ чесночный хлеб шықты. Өте дәмді, жасап көріңіздер. Бұны сорпамен ұсынсаңыздар болады. Және де айта кететінім, бұл чесночный, яғни сарымсақ нанын ресторандарда ұсынады. Жасап көріңіздер. Каналымда бұдан да басқа рецепттер бар. Сау болыңыздар.